Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, арнамызға қош келдіңіздер. Тамыз айының 26-шы жұлдызы күні, айдың күннің аманында Қорғаныс министрлігінің салғырттығының салдарынан Жамбыл облысы Тараз қаласының маңында әскери қойма жарылғанын баршамыз жақсы білеміз. Өрт қоймадағы оқ-дәрі жарылғыш қаруларға тиіп, үлкен жарылыс болған. Өрттің салдарынан атқылаған оқ-дәрілер тұрғындарға тимесін, қарапайым халқым аман болсын деп, төтенше жағдай қызметкерлері мен өрт сөндірушілер бірінші кезекте лаулаған өртті сөндіру үшін жандарын салып ұмтылған еді. Табан астынан атылған кейбір оқ пен жарылған снарядтардың сынығы құтқарушыларға тиіп, соның салдарынан бейресми ақпарат бойынша күні бүгінге дейін 13 адам қаза тапты. Оның 10 ғана есімдері анықталды. Қалған 3 адамның күйіп кеткен денесінің кімдер екенін анықтай алмай жатыр. Бұның үстіне бас аяғы жарылыс кезінде 100-ден астам адам қатты жарақатталған. Өлі-тірісі белгісіз жоғалып кеткендер қаншама. Осынау сұмдық жағдайды естіген президент Қасым-Жомарт Тоқаев тамыздың 29-ы күнін қаралы күн деп жариялады. Ел үшін жанын тапсырып, шейіт болған марқұмдардың есімдерін жариялаймыз. Артынан дұға етіп, Құран оқып, бала-шағасына, отбасына көңіл айтайық. Әскери прокурор жарылыс болған қойманың өрт сөндіру бригадасын басқарған Габанов Арман Қуанысович 42 жасында шейіт болды. Темірболатов Арнұр Серікұлы, Жамбыл облысы, Төтенше жағдай департаментінің өрт сөндіруші құтқарушысы. Сатыбаев Елдос Қадырбайұлы, Жамбыл облысы, Тараз қаласының төтенше жағдайлар департаментінің аға өрт сөндіруші құтқарушысы еді. Микропула Александр Николаевич, Жамбыл облысы, Тараз қаласы төтенше жағдайлар департаментінің мемлекеттік мекемесі өрт сөндіру кезіндегі қызметінің жедел кезекшісі, өрт сөндіру басшысының орынбасары. Төребеков Тәңірберген Құдайбергенұлы, Жамбыл облысы, Тараз қаласы төтенше жағдайлар департаментінің мемлекеттік мекемесінің аға өрт сөндіруші құтқарушысы еді. Айманов Мейірімжан Қақпосынұлы, Жамбыл облысы төтенше жағдайлар департаментінің мемлекеттік мекемесінің бастығының орынбасары. Старшина шенді Еркін Еркінбайұлы Нәдірбеков, 1973 жылғы азамат. Сержант Марат Сайлауұлы Бешімбай, 1981 жылғы. Ефрейтор шенді Руслан Жүрсінбайұлы Жанболат, 1981 жылғы. Әскери қоймада күзет қызметін атқарған 1962 жылғы азамат Оразбек Дайраұлы Дәлібаев. Қандай атпалдай азаматтар ел үшін қаза тапты. Алла жандарын жәннатта, топырақтарын торқа өтсін. Лаулаған өртті сөндіреміз, тілсіз жау болған өрт халыққа жетпесін деп шырылдап жүріп, өліп кеткен бейбақтардың отбастарына қайғырып тұрып көңіл айтамыз. Әрбірінің артында жесір әйел, жетім баласы қалды. Осынау тыныш заманда айналдырған 3 жылдың ішінде 2 бірдей әскери қоймаларды жарып, елдің берекесін алып, арыстай азаматтарымызды жоқтатып қойған Қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаевтың дереу арада отставкаға кетуін және заң алдында міндетті түрде жауап беруін талап етеміз. Құрметті игі жақсылар, дұғада болайық. Алла Тағала отбасымыздың береке бірлігін арттырсын. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Енді бұндай сұмдықтар болмасын.